жолақтарының тығыз орналасуына байланысты компакт диск шағылған дифракциялық тор ретінде көріне алады тордың осы түрінде көрші тұрған жіңішке жарық шағылдырғыштардан шағылған толқындар ғана бір бірмен қабаттаса алады жолақтар арасындағы аумақ қарапайым дифракциялық тордағы саңлаулардың қызметін атқарады диаграммада шағылған сәуленің екі ұзын толқыны бейнеленген дискіге қараған кезде оның түрлі бөліктерінен шағылған сәулелер көзге бірдей уақытта жетеді бұдан көретініміз фрагменттер әртүрлі түске ие